Қызылжар ауданына қарасты Асанова селосында тұратын Гулиевтер отбасы мемлекеттің көмегімен кәсіп ашты. Жуырда жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 3 миллион теңгеге несие рәсімдеп мал шаруашылығын қолға алған. Осылайша қазір кәсібін дөңгелетіп етті бағыттағы мал санын арттыруды мақсат етіп отыр. Самат Қайырденұлы жалғастырады. Теріскейде жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасының игілігін сезініп, шарапатын көріп жатқан жандардың саны артып келеді. Солардың бірі Қызылжар ауданына қарасты Асанова селосының тұрғыны Гулиевтер отбасы. Олар биыл мемлекеттен 3 миллион теңгеге жеңілдетілген несие алып, 16 торпақ сатып алған. Больше 2 миллионов ушло на покупку телят и алған несиенің 2 миллион теңгесіне 34 түліктерді сатып алдық. 500 мың теңгеден астамын мына қораны жөндеуге жұмсадық. Мал ұстаған соң оларға жем, азық қажет. Сондықтан қалған 300 мыңға осы жұмысты тындырдық. Несиені 1,5 жылдан соң төлей бастаймыз. Жалпы ауылда тұрған соң мал шаруашылығымен айналысу қажет. Бәрі жақсы болып жатса, болашақта тағы бағдарламаға қатысу жоспарымызда бар. Мемлекет берген шағын несиенің арқасында Гулиевтер отбасы осылайша кәсіптерін дөңгелетіп әкетті. Қазір олар шаруашылықта малдың күтіміне айрықша қарайды. Күніне 3 мәрте тамақтандырады. Водой поем, и потом даю кушать. Малдардың тамақтануы жақсы, ертесіне су ішеді. Бұдан соң арпа, бидай және солоны үгітіп араластырып береміз. Шөппен сабан тағы бар. Аз ғана уақыт ішінде жақсы кежініп алды. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы кәсіптің нәсібін көрем деген азаматтарға үлкен демеу беруде. Елбасының бастамасымен жүзеге асып жатқан аталмыш жоба аясында Қызылжар ауданында жалпы сомасы 112 миллион теңгеге 44 несие берілген. Оның 33-і мал шаруашылығына бағытталыпты. Самат Қайырденұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.